Алматыда қазақ қыздарының арасынан шыққан тұңғыш ректор Тұрсын Мырзабекқызының құрметіне мемориалдық тақта орнатылды. Ол тарих ғылымдарының кандидаты, доцент, оқу ағарту саласында ұстаздық еткен білікті маман. 1945 жылы ашылғанына бір жыл болған Қазақ мемлекеттік қыздар педагогикалық институтына директорлық қызметке тағайындалып, оқытушы құрамға үлкен көңіл бөлген қайраткер. Мұхтар Әуезов, Төлеген Тәжібаев, Әлкей Марғұлан секілді қазақтың ұлы жазушыларын шақырып, студенттердің білім алуына толық мүмкіндік жасады. Мемориалдық тақта өзі 14 жылдан астам ректорлық қызмет атқарған Қазақ ұлттық қыздар педагогикалық университетіне қойылды. Салтанатты шараға өзімен қызметтес болған әріптестері, қоғам қайраткерлері және жақындары келді. Бүгін отбасымыз бен университетіміз үшін айтулы күн. Ол кеңестік кезде жоғары оқу орнын басқарған жалғыз әйел адам болды. Анам басшы болған уақытта студенттерге тек білім беріп қана қоймай, қыздар қауымының тәрбиесімен де айналысатын. Олардың киім-киісі мен жүріс-тұрысына да әса мән беретін. Қазір үш қызы да білім мен ғылым жолын қуды. Әрқайсымыз әр саланың білікті маманына айналдық. Мен оны мақтанышпен айта аламын. Еңбек жолын қарапайым тарих пәнінің мұғалімі болып бастаған Тұрсын Мырзабекқызы кейіннен түрлі білім беру мекемелерінде меңгеруші жетекші болып қызмет еткен. Қазіргі Қазақ ұлттық қыздар педагогикалық университетінің кітапханасын ұйымдастыруда зор еңбек етті. Институтта дене тәрбиесі, ән би сабағы жүргізіле бастады. Нәтижесінде студенттер республика, халықаралық деңгейдегі жарыстарда жүлделі орындарды иеленді. Жиында профессордың ғылым жолындағы жетістіктер айтылды. Тұрсын апай осы университетті 14 жылдан астам басқарды. Сол кезде істеген еңбек ұшан теңіз. Оны ешқандай безбенге салып, өлшей алмайсың. Күні түні тыным таппай, біресе құрылыста, біресе жатақханада, біресе асханада. Сол қыздардың жағдайын ойлап, осы университеттің қабырғасын. Ана қыздар тұрып атқан жатақханалардың көбі сол Тұрсын Мырзабекова апайдың кезінде салынған.